Назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла. Мемлекет басшысы General Electric компаниясының президенті бас атқарушы директоры Лоренцо Симонеллиді қабылдады. Кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаевқа экономиканың түрлі саласындағы, соның ішінде машина жасау және энергетика секторларындағы бірлескен инвестициялық жобалардың жүзеге асырылуы жөнінде мәлімет берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев шетелдік инвесторлар кеңесіне қатысқан үшін Лоренцо Симонеллиге ризашылық білдіріп, оның компаниясының Қазақстанда жақсы жұмыс істеп жатқанын атап өтті. Түрлі саладағы табысты іс-қимылдар бойынша мол тәжірибеміз бар. Біздің жемісті ынтымақтастығымыз жалғаса береді деп ойлаймын. Екінші үйімдей болып кеткен Қазақстанға қайта оралу мен үшін зор қуаныш. Біз өз жұмысымызда жаңа салаларды ашып жатырмыз. Қазақстан біздің компанияның әлеуетін тұтас ел аумағындағы инфрақұрылымды дамыту үшін сәтті пайдаланудың жарқын үлгісін көрсетеді деп ойлаймын. Қасым-Жомарт Тоқаев Полиметал компаниясы директорлары кеңесінің мүшесі Игорь Финогеновты де қабылдады. Мемлекет басшысына Полиметал кәсіпорнының Қазақстан мен Ресей нарығында жүзеге асырылып жатқан ірі жобалары туралы мәлімет берілді. Осы тұста Қазақстан президенті Полиметал кәсіпорнының Астана халықаралық қаржы орталығының биржасына енуімен құттықтап, компанияның біздің елдегі жұмысына тоқталды. Полиметал Астана халықаралық қаржы орталығының биржасында орналасқан алғашқы шетелдік компания атануымен құттықтаймын және ризашылығымды білдіремін. Сіздер Шығыс Қазақстан облысындағы Бақыршық кен орнында қызыл жобасын табысты аяқтадыңыздар. Қостанай облысындағы Алтын кен орнында да жобаларды жүзеге асырып жатсыздар. Астана халықаралық қаржы орталығының биржасына енуімізді үлкен жетістік деп санаймыз. Өйткені бұл Қазақстанда қаржылық жобаларды жүзеге асыруға бағытталған алғашқы қадамдарымыз. Біз геологиялық барлау жұмыстарына инвестиция салуға мүдделіміз, ал биржа бұл үшін жақсы мүмкіндік. Қашаған кен орнындағы барлау жұмыстары қарқынды жалғаса береді. Мемлекет басшысының қабылдауында болған халықаралық компания басшысы осылай деді. Осы күні ондағы мұнай өндіру көлемі ұлғайған. Қазақстан президенті осы қарқынды үзбей арадағы байланысты нығайта беру керектігін айтты. Қашаған бойынша және басқа да энергетикалық жобалар бойынша табысты ынтымақтастық орнаттық. Жалпы бәрі жақсы жүріп жатыр деп ойлаймын. Мен аталған жоба бойынша көп жылдан бері жұмыс істеп келем. Біз қазір Қашағандағы өндіру деңгейінің жоғары екеніне өте қуаныштымыз. Дегенмен өндіруді арттыру үшін әлеуетіміз жеткілікті. Жобаның қауіпсіз әрі тиімді жұмыс істеуіне өз үлесімізді қосуға дайынбыз. Жапониядағы ең ірі компаниялардың бірі Қазақстанда тұрақты түрде жұмыс істеуге ниетті. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Марубени сауда компаниясының вице-төрағасы Шигеру Ямазоэнің кездесуінде айтылды. Қазақстан президенті жапондық сауда компаниясының табысты қызмет атқарып жатқанын атап өтіп, шетелдік инвесторлар кеңесінің пленарлық отырысына қатысатынына ризашылығын білдірді. Өз кезегінде Шигеру Ямазоэ Қазақстан мен Жапония арасындағы қарым-қатынастардың негізін салған Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегін ерекше атап өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың барлық саладағы екі жақты ынтымақтастықты одан әрі жалғастыратынына сенім білдірді. Біздің Жапониямен атом энергиясын бейбіт мақсатта пайдалану жөніндегі ынтымақтастығымызға биыл 25 жыл толды. Біз осы аралықта қарым-қатынастарды жан-жақты кеңейтіп әрі нығайта алдық. Соның ішінде екі жақты тиімді сауда экономикалық байланысымыз артты. Марубени компаниясы Қазақстан нарығында 1993 жылдан бері табысты жұмыс істеп келеді. Біз 30 жылға жуық Қазақстан нарығында жұмыс істеп келеміз. Осы аралықта біз инфрақұрылым, энергетика, көлік салаларына араласып, Нұрсұлтан қаласының әуежай құрылысына да қатыстық. Сонымен қатар біз 2007 жылдан бері екі ел достығының символы іспеттес Хорасан жобасына да қатысып келеміз.
Қазақстан президенті Анадолу Групп компаниясының президенті Тунджай Озилханды қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев аталған компанияның тобы әлемде соның ішінде Қазақстанда танымал екенін және түрлі салада табысты дамып келе жатқанын атап өтті. Сондай-ақ компанияның ел экономикасына қосқан үлесін жоғары бағалады. Ал Тунджай Озилхан Қазақстан президентіне кездесуге мүмкіндік берген үшін алғыс айтып, компанияның бизнестің жаңа салаларын игеруге мүдделі екенін айтты. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев пен компания басшысы адам капиталын, қарапайым заттар экономикасын дамыту, отандық тауарлардың экспорттық әлеуетін арттыру және Қазақстанның инвестициялық климатын одан әрі жақсарту мәселелері бойынша пікір алмасты. Енді үкіметте өтетін кезекті брифингті назарларыңызға ұсынамыз.